Астанадағы нейрохирургия ғылыми орталығында мейірбике қызметі жайғана дәрігердің көмекшісі емес, өз алдына мамандық ретінде қалыптасып келеді. Орталықтың жұмысымен танысқан еліміздегі адам құқықтары жөніндегі комиссиясының мүшелері осылай деді. Өйткені орталық басшылығы олардың білігі мен білімін көтеруге ерекше мән беріп отыр. Қазіргі күні мұнда 200-ге жуық мейірбике жұмыс істейді. Орталықта жағдайы ауыр әр екі науқасқа бір мейірбикеден бөлінеді. Бәрі де жоғары санатта. Жыл сайын Израиль, Корея, Россия елдеріне болып тәжірибе алмасып келеді. Олардың ағылшын тілін игеруіне де ерекше мән берілуде. Өйткені қазір орталыққа шет мемлекеттен келіп ем қабылдаушылар саны артып келеді. Барлық жерде компьютерлендірілген, таптаза. Бұрын осы 20 жыл бұрын біздің бұндай ауруханалардың өзінде тіпті санитарлық тазалықты сақтауда кейде оңайға түсе бермейтін. Міне қазір жаңа заман деген осы, жаңа өмір, яғни жаңа Қазақстан, жаңа ұрпақ.